Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін тауық етінен кешкі ас дайындайтын боламыз. Менің каналыма тіркеліп, басқа да рецептерімді қарап отырыңыздар. Тағамның құрамын видеоның астындағы описание бөліміне жазып қалдырамын. Тауықтың жұмсақ етін алдын ала жуып, жақсылап қағаз сүлгімен кептіріп алдым. Тауықтың етін орташа түйірлеп тураймыз. Мына көрсетіп тұрғандай қылып, өте майда емес, өте ірі емес, осындай қылып турап шығамыз. Қуыратының алдында тауықты маринаттаймыз. Тұз саламыз, қара бұрыш, және тауыққа арналған приправа, қызыл чили бұрышын саламыз. Тауық етін жақсылап араластырып, 10 минутқа қойып қоямыз. Отта қызып тұрған сковородкаға май құямыз. Маринатталған тауық етін қуырамыз. Тауық етін арасында араластырып тұрып, әбден қызарғанша қуырамыз. Тауық еті қуырылып жатқан кезде пиязды тураймыз. Пиязды әр түрлі қылып турауға болады. Майдалап турауға болады, немесе ірілеу қылып қалдыруға болады. Бүгінгі тауық еттен жасалынатын тағамға мен пиязды ірілеу қылып турадым. Саңырау құлақты да егер өте ірі болса, майдалап турасаңыздар болады. Менде шампиньондар өте ірі емес, орташа, бірақ сонда да жіңішкелеп турап алдым. Тауық етін арасында араластырып тұрамыз. Суы тартылғанша тағы да 5-7 минут қуырамыз. Мінекей осындай қып қызыл боп қуырылған тауық етін әзірге басқа ыдысқа салып аламыз. Тауық еті қуырылған майға пиязды қуырамыз. Астында қалып кеткен мынандай тауықтан қалған остатоктар болса, оларды қырнап, пиязды қып-қызыл қылып қуырамыз. Пияздың үстіне туралған шампиньондарымызды саламыз. Жақсылап араластырып, тағы да 3 минутқа қуырамыз. Пияз бен шампиньонның үстіне аздаған сары май саламыз. Тұз саламыз, және французские травы приправасын қосамыз. Майдалап туралған сарымсақты саламыз.
себелеп үстіне үкіштен өткізілген сырды саламыз. Барлығын жақсылап араластырамыз, үстіне кілегейді құямыз. Кілегей қайнағанша сковородканың қақпағын жауып қоямыз. Қайнап жатқан соустың үстіне бағанағы қуырып қойған тауық етін салып, жақсылап араластырамыз. Тағамымыз дайын болғанша, жай отта сковородканың қақпағын жауып, 15 минутқа бұқтырып қоямыз. Тағамымыз пісем дегенше гарнир дайындап жіберейік. Бүгінгі гарнирге мен гречканы алдым. Қазір 300 грамм гречканы өлшеп алайық. Гречканы гарнирге қуырмай, тек буға пісіретін түрін бұрында көрсеткен болатынмын. Оған Tupperware компаниясының термосервирователь деп аталатын ыдысы қажет болады. Гречканы жақсылап жуып аламыз. Ыдысты бұрын таныстырған болатынмын, екі бөліктен тұрады: астындағы ыдысы және ситасы. Жақсылап жуып алған гречкамыздың үстіне қайнап тұрған ыстық суды құямыз. Гречкамыз суға батып тұру керек. Міне осылай қақпағын жауып, 15 минутқа қойып қоямыз. 15 минутта гарниріміз дайын болады. A few moments later. 15 минут өткен соң суын төгіп, дайын болған гречкамызды тұздап аламыз және сары май салып, жақсылап араластырамыз. Қуырмай, қайнатпай, осылай буға пісіріп алатын гречка денсаулыққа өте пайдалы. Қараңыздар, қандай әдемі, шашыраңқы, шашпалы болып шықты. Сондай жұмсақ, дәмі де өте жақсы болып шықты. Қараңыздар, гарнирге өте жақсы үйлеседі. Мінекей, тауық етінен және саңырауқұлақтан бүгін жасаған кешкі асымыз дайын болды. Дастарханға осылай ұсынсаңыздар болады. Астарыңыз дәмді болсын.